Баршаңызға сәлем, арнама қош келдіңіздер. Менің есімім Назира. Бүгін осындай шайға тіске басар дайындаудың рецептісімен бөлісем сізбен. Жасалу жолы қарапайым және де көп затты қажет етпейді. Ингредиенттері үйдегі бар затпен жасай салатын нәрсе. Бұл затты дайындау үшін мен алдымен осы 3 картопты жуып, қабығын аршып, тазалап турап алдым және енді қайнатып пісіріп аламын. Сосын енді кезекте 3 жұмыртқаны пісіріп дайындап алғам. Жұмыртқаны осылай тураймын майдалап. Енді қайнап пісіріп алған картопты осылай картоп езгішпен езіп, үстіне 200 грамм айран құйып, жақсылап қасықпен араластырамын. Достар, арнама тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар. Менің болашақтағы шығатын жаңа видеоларымды қарау үшін осы астындағы подписаться батырмасын басып, каналыма тіркеліп қойыңыз. Осылай айран мен картопты осылай жақсылап араластырып алып, оның үстіне жұмыртқаны қосамын. Бағана турап дайындап алған жұмыртқамды қосып, жақсылап тағы араластырамын. Ой пікіріңізді комментарий бөлімінде қалдырып қойыңыз. Енді үстіне бір жұмыртқа қосатын боламын. Жұмыртқаны қосып, тағы да жақсы араластырамын. Және үстіне бір шай қасық тұз, бір шай қасық дрожж қосамын. Осылай менімен бірге жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Таңертеңгі шайға жасасаңыздар болады. Және үстіне мен 4 ас қасық ұн қостым. Ұнды қосып, жақсылап араластырып аламын. Сосын кез келген бір көкшөп қоссаңыздар болады. Мендегі орегано қостым. Негізі укроп, петрушка, көкпияз қоссаңыздар да болады. Өздеріңіздің қалауларыңызға қарай. Осылай жақсылап араластырып, дайындап аламын. Сосын қызып тұрған табадағы майға пісіріп алатын боламын. Дәл осылай пісіріп аламын. Астың жағын шамамен 1-2 минут пісіріп, сосын аударып, келесі бетінде солай 2-3 минут пісіріп алам. Негізі өте жылдам дайын болады. Таңертеңгі шайға осыны дайындап жіберсеңіздер жылдамдатып. Және өте дәмді, тойымды. Мінекей осылай пісіріп алатын боламын. Астына отын ішіле қатты қылмай, орташа отта пісіріп аласыздар. От қатты болып кетсе, арасы піспей қалады. Астында отын қатты қоймаңыздар. Мінекей осылай пісіріп аламын. Өте керемет болып шықты. Міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Және де көп нәрсені қажет етпейді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бар болғаны 3 картоп, 3 жұмыртқа, айран болса болғаны, осы тағамды дайындап алуға болады. Мінекей өте дәмді болып шығады екен. Видеомды соңына дейін қарағаныңыз үшін сізге көп рахмет. Арнамнан алыстамаңыз. Арнамда келесі кездескенше амандықта, саулықта болыңыз. Осылай жасап көріңіз. Ой пікіріңізді міндетті түрде қалдырып қойыңыз комментарий бөлімінде. Сіздің пікіріңіз мен үшін өте маңызды. Сау саламатта болыңыз.